Елорда қараусыз қалған. Бас шаһардың сән салтанаты мен тазалығы қаланың статусына сай емес. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев әкімдікке келіп, бас шаһарды одан әрі дамыту мәселелері жөнінде жиын өткізді. Мемлекет басшысы қала әкімі Алтай Көлгінов бастаған жауапты шенеуніктердің шаңын қақты. Жиын жайында елордадан тілшіміз Әсел Тумашқызы тарқатсын. Таңатқалы Есілдің оң жағалауында абыр-сабыр көшені жылдыратып жүрген жұмысшылар мен көлік кептелісін тудырмау үшін жанталасып жүрген полицейлер. Бүгін әкімдікке сол жағалаудан әр аспайтын саяси элита тайлы тұяғы алмай келеді. Президент бұған дейін үш ай бұрын шаһар басшысын таныстыру үшін әкімдікке келген еді. Елорданы жан-жақты дамытып жатырмыз деп есеп берген Алтай Көлгіновтың баяндамасы президентке жақпай қалған сыңайлы. Оған қоса мемлекет басшысы жиынға қатысушыларды керісінше отырғызып қойған жауаптыларға тыңнан түрен салмай, креативті бастамаларын басқа іске жұмсауға кеңес берді. Поменьше надо говорить, заниматься конкретными делами. Планов у нас всегда громадью. Доклады мы умеем делать. Совещания мы проводим очень креативно. Посмотрите сегодня. Какой красивый зал, но рассадка очень неудачная, прямо скажем. Докладчики стоят спиной к исполнителям. Хорошо, если докладчик женщина, а если докладчик мужчина, это же ужасно просто. Бас қалада тұрғын үй жайы өзекті. Баспанаға қол жеткіз алмай жүргендер көп. Президент әлі күнге жұртқа қоныс тауып бере алмай тентіретіп жүрген атқамінерлерге шөлікті. Тұрғын үй құрылысына миллиардтап қаржы бөлінсе де ұқсат алмаған жауаптылар жер шұқып қалды. Ал қарашаның қалтасын қағып үлескерлерді қан қақсатып жүрген алаяқтарды аямай түрмеге қамауды тапсырды. Мошенники должны сидеть в тюрьме, поскольку своими действиями они покушаются на основополагающие права наших граждан. Они обманывают наших граждан, оставляют их на улице. И государство в этих условиях не должно оставаться безучастным. Действуйте и доложите. Елорда әбден тозған қаланың халі мүшкіл тіпті ұят, деді президент. Оң жағалаудың жағдайын айтпағанда, Есілдің сол жағалауында ғимараттардың сиқы адам шошырлық, сылағы түсіп қираудың алдында тұр. Шұрық тесік жолдар жөндеу көрмеген, ал жаңбыр жауса, кәр суы асфальтқа шығып, бас шаһар Венецияға айналады. Әбден тозғанский. Тіпті жолы және коммуникация жоқ. Бұған жергілікті тұрғындар наразылық білдіруде. Қала шетіндегі жолдардың 36% нашар. Асфальт төсілмеген, сондықтан күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет. Көшелердің 20%-дан астамында жарық жоқ. Мұндай келеңсіздік қылмыстың артуына әкеледі. Қаланың кескін келбетіне көңілі толмайтын тұрғындардың арыз шағымын ақордадағы мамандар сүзгіден өткізеді. Президент көмекшісі Аида Балаева тұрғындардың тілегін жеткізді. Ішуге жарамсыз қаңсып кеткен ауыз су, бықсып жататын қоқыс, тіпті қыңқ кетсе ақордаға шабатын көп балалы аналардың мәселесін дұрыс шеше алмай отырған шенеуніктерді кінәлады. Ал қала әкімі мұнымен келіспейді. Жүйелі мәселелер бар. Ол жаңағы пәтер беру, оның кезегі. Оны жүйелі шешу керек. Сонымен бірге жаңағы жол салу, абаттандыру ол бір күнде шешілмейді. Ең негізгісі бізге мынау ашықтық қамтамасыз ету, сонымен бірге халықпен тығыз қарым-қатынас жасау. Соны біз жүйеге қойдық. Президент бас қаланың тазалығына әсіресе өзі тұратын үйдің кескін келбетіне бас қатырмайтын тұрғындарға ренжеулі. Тоқаев астаналықтарды тұрмыстық мәдениетті сақтауға шақырды. Ал елорда халқының қауіпсіздігін күшейту үшін жаяу жүргіншілер жолын көбейтуді тапсырды. Тоқаев тұрғындар көп тұтынатын азық-түлік бағасының құны бас қалада қымбат екендігін айтты. Әсіресе пияз, сүзбе, күнбағыс майы мен сыр етінің құны өзге өңірлермен салыстырғанда бірнеше есе қымбат. Сондай-ақ президент елордалықтардың жүйкесін әбден жұқартқан көлік кептелісін шешуде тәуелсіздік даңғылы арқылы көпір салуға жеттігін айтты. Бұдан бөлек 6-дан кейін жолаушыға аузы мұрны лық толы автобустардың санын арттыруға пәрмен берді. Әсел Тумашқызы, Бала Негіліков, Саят Тастанов, КТК.